Душанбеде Қазақстан-Тәжікстан экономикалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссиясының 18-ші отырысы өтті. Оған екі елдің премьер-министрлерінің бірінші орынбасарлары Роман Скляр мен Хаким Халидзода төрағалық етті. Олар екі мемлекеттегі экономикалық жағдайды талқылап, энергетика, өнеркәсіп, көлік, ауыл шаруашылығы, білім, ғылым, цифрландыру және туризм салаларындағы өзара іс-қимыл мәселелерін қарастырды. Қазақстан президентінің Тәжікстанға алдағы сапарына орай тараптар алдағы 3 жылға арналған елдер арасында тауар айналымын ұлғайту бойынша жол картасына қол қоюға дайындалуда. Айта кетейік, өткен жылы Қазақстан-Тәжікстан бизнес форумында 39 коммерциялық келісім шартқа қол қойылған еді. Арменияның тау-кен өнеркәсібінің алыбы қазіргі уақытта техникалық жаңғыртудан өтуде. Бұл өндірістік қуаттылықты 25%-ға арттырып, кен өндіру және өңдеу көлемін жылына 22 миллион тоннаға дейін жеткізуге мүмкіндік берді. Соңғы 1,5 жылда комбинат тек карьерлік техниканы емес, сонымен қатар жаңа диірмендер, флотациялық машиналар, анализаторларды сатып алды. Өткен жылы Арменияның тау-кен өнеркәсібі шамамен 900 миллион долларға өнім экспорттады. Көлемнің басым бөлігі Зангезур мыс Малиптин комбинатына тиесілі. Тау-кен өнеркәсібінің көшбасшысы 4,5 мыңнан астам адамды жұмыспен қамтамасыз етеді. Комбинат әлемдегі ең ірі кен орындарының бірі. Ол Каджаран кен орнын игеруде, онда кен қоры шамамен 2 миллиард тоннаны құрайды. Пайдалы қазбалар ашық әдіспен өндіріледі. Байыту фабрикасында кеннен мыс және малиптин конденсаторлар, сондай-ақ ферромолибин алынады. Олар Қытай мен Еуропаға экспортталады. Өнімдер құрылыс пен энергетикадан бастап машина жасау, электроника және коммуникация тиесілі әртүрлі салаларда қолданылады. Зангезур комбинаты республиканың ең ірі салық төлеушісі. Биыл мемлекеттік бюджетке шамамен 255 миллион долларға жуық қаражат аударды. Сүлейменов облысы Арменияның тау-кен өнеркәсібінің орталығы. Ежелгі заманнан бері мұнда мыс пен басқа да түрлі түсті металдар өндірілген. Бүгінде осы сала елдің жалпы ішкі өнімінің 7%-ын қамтиды. Аталмыш комбинат алдағы 3 жылда кен өндіруді жылына рекордтық деңгейге дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Яғни мамандар 30 миллион тоннаға жуық өнім алғысы келеді. Михаил Мишустин Грозныйда халықаралық транспорттық коридорларды дамыту және туристік саланы дамыту мәселесі бойынша кеңес өткізді. Ол Кавказ өңірлерін солтүстік-оңтүстік халықаралық транспорттық коридорына белсенді түрде қосу қажеттілігін атап, бұл логистика мен экономикалық байланыстарды жақсартуға көмектеседі деседі. Ол сондай-ақ инфрақұрылымға инвестиция салудың көлік байланыстарын жақсартумен қатар жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік беретінін және бұл халықтың өмір деңгейіне оң әсер ететінін айтты. Премьер-министр Кавказдың табиғи және мәдени ресурстарының бірегейлігіне назар аударып, туристік тартымдылығын дамыту қажеттігін атап өтті. Оның ойынша, заманауи туристік нысандарды құру және қызмет көрсету сапасын жақсарту өңірге туристердің ағымын арттыруға едәуір әсер етеді. Кеңестің қорытындысында Мишустин қатысушыларды белгіленген жоспарлар мен жобаларды жүзеге асыру бойынша белсенді жұмыс істеуге, сондай-ақ ортақ мақсатқа жету үшін өңірлер арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға шақырды. Олимпиадалық спортшыларға арналған төсектер Париждегі үйсіздерді қолдауға беріледі. Қайырымдылық шарасы Франция астанасында спорттық іс-шара аяқталғаннан кейін өтеді. Осы уақытта Париж мэриясы әлеуметтік тазартуды күшейтті. Соңғы мәліметтерге сәйкес, француз билігі олимпиада алауының эстафетасы өтетін жолдарда орналасқандықтан қаладан тұрғылықты жері жоқ 12,5 адамды шығарды. Германияның федералдық барлау қызметі кадр жетіспеушілігін сезініп отыр. Қазіргі уақытта неміс барлауында 6,5 агент қызмет етеді. Бірақ 700-ден астам жұмыс орны бос тұр. Наурыз айында жаңа қызметкерлерді тарту үшін жарнама науқаны жүргізілді. 10 мың үміткердің ешқайсысы жұмысқа алынбады. Үміткерлердің шамамен 40%-ы кәсіби сәйкестік тексеруінен өтпеді. Қызметкерлердің бір бөлігі офисте жұмыс істеуден бас тартса, ал басқалары жиі ауруханаға демалысқа кетеді екен. Германияның федералдық барлау қызметі шетел мемлекеттердің сыртқы саясат пен қауіпсіздік жөніндегі жоспарлары туралы ақпарат жинау және бағалау үшін жауап береді.